Қайырлы күн, құрметті көрермен. Өздеріңіз білетіндей, Нұр-Сұлтанда қала тұрғындарының екпе алуға деген қызығушылығын арттыру үшін әкімдік демеушілермен бірлесіп, бірқатар ұтыс ойынымен конкурстар өткізілді. Бүгін тікелей эфирде екі бөлмелі пәтермен өзге де құнды заттарды елорда тұрғындар арасында ойнататын боламыз. Екі бөлмелі пәтер ұтысына 18 жастан жоғары екпенің алғашқы компонентін 25 маусым мен 28 қыркүйек арасын алған азаматтар автоматты түрде қатысады. Олардың саны 235 841-ге тең. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Как вы знаете или, возможно, слышали, что в Нур-Султане для стимулирования граждан к вакцинации акиматом города совместно со спонсорами были запущены ряд розыгрышей и конкурсов. И сегодня в прямом эфире мы разыграем двухкомнатную квартиру и другие ценные призы. За награды поборются автоматически все те, кто с 25 июня по 28 сентября текущего года получил хотя бы одну дозу вакцины. А это 235 841 человек. Әртесім айтып өткенде екі бөлмелі пәтер ұтысының демеушісі G-Park құрылыс компаниясы пәтердің өзі Сарыарқа ауданында Есіл өзенінен 900 метр қашықтықта Рио-де-Жанейро тұрғын үй кешенінде орналасқан. Мечта просто. В настоящее время по городу при торгово-развлекательных центрах и торговых домах расположено 5 пунктов вакцинации. В торгово-развлекательном центре Кируен, Хан-Шатыр, Азия-Парк, Абу-Даби-Плаза и торговом доме Евразия. Также получить прививку можно и в медицинских учреждениях столицы. Всего действует 84 пункта вакцинации. Также функционируют выездные бригады для трудовых коллективов. Кроме этого, прививочные пункты организованы в железнодорожном вокзале Нурлы-Жол и в международном аэропорту имени Нур-Султана Назарбаева. Отмечу, первый компонент уже получили почти 70% граждан. Айта кетейік, қала тұрғындарын вакцина алуға ынталандыру үшін жымдық иммунитетті дамыту, сонымен қатар коронавирус пандемиясын жеңу және карантинге дейінгі кезеңге оралу үшін вакцинацияланған адамдар арасында бірқатар осындай ұтыс ойынымен конкурстар өткізілген болатын. Так, с 29 июня текущего года акиматом столицы был запущен розыгрыш iPhone 12 и других ценных призов за счет спонсоров. Помимо этого, по поручению акима города Алтая Кульгинова для предотвращения распространения коронавируса и формирования коллективного иммунитета был объявлен розыгрыш двухкомнатной квартиры. За ценные призы поборются жители города старше 18 лет, получившие первый компонент вакцины с 25 июня по 28 сентября текущего года. Еще раз напомню. Двухкомнатная квартира предоставлена спонсором строительной компании G-Park. И сегодня в прямом эфире мы узнаем имя счастливчика, обладателя новеньких квадратных метров. Осы ретте айтып өтейік, бірге платформасында ұтыс ойындарының жеңімпаздарын анықтау үшін арнайы сервис рандомайзер орнатылды. Оны әзірлеуге елорданың IT қауымдастығы атсалысты. Рандомайзер вакциналанға атсалар бойынша Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің ақпараттық жүйесімен біріктірілген, сонымен қатар сандарды санау арқылы жүйе екпалғандар арасынан жеңімпазды кездейсоқ анықтайды. Ол үшін бізге модератор Альмира ханым көмектеседі. Осылайша, бағалы сыйлықтардың ұтыс ойындары апта сайын жаздың соңына дейін өткізіліп келді. Тек вакцинацияланғандар арасында, екпе алғандар арасында iPhone 12 телефонның 19 данасы, 6 тоңазытқыш, 4 теледидар мен 2 планшет ойнатылған екен. Сонымен қатар 4 микротолқынды пеш, 5 принтер, 2 бейне тіркегіш пен тіпті кір жуғыш машинасы да бар. Сонымен қатар ақылды колонка, ауа ылғалдандырғыш және тағы да басқа құнды сыйлықтар орнатылды. Барлығы 50 жеңімпаз анықталды. Ұтыс ойындарының бәрі әкімдіктің Facebook және YouTube желісіндегі ресми парақшаларында тікелей эфирде өткізілді. Бұдан басқа екпе алғандар арасында бағалы жүлделердің ұтыс ойынын вакцинация пункттері орналасқан сауда ойын сауық орталықтарында және тағы басқа жерде өткізілді. Мысалы, Мега Силквей сауда ойын сауық орталықтарындағы вакцинация пунктінде 23 маусым мен 31 тамыз аралығында бірінші компонентпен вакцинацияланғандар арасында автокөлікте ойнатылды. Ұтыс ойынына қатысу үшін құжаттар толтырылып, тіркеуден өтудің қажеті жоқ. Тек қана ұтыс ойынына қатысу автоматты түрде жүргізілді. Сонымен қатар деректер Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің екпе алғандар бойынша ақпараттық жүйесінен алынады.
Вот, кроме двухкомнатной квартиры, сегодня также будут разыграны ценные призы. Это 3 iPhone 12, 2 телевизора, 2 холодильника, 2 микроволновки, пылесос, утюг, электрическая мясорубка и 2 фена. Итого будет разыграно 15 призов за счет спонсора, включая двухкомнатную квартиру. Я 15 жилдели ойын, сонмен біз вакцинацияланғандардың тізімін жасай бастаймыз. Санаулы секундтардан кейін құнды сыйлықтардың жеңпаздарын, ал арғарай елордадағы 2 бөлмелі пәтердің иесін бірге анықтайтын боламыз. Напомним, система интегрирована с данными Министерства здравоохранения Республики Казахстан. И сейчас мы узнаем имена победителей, а также имя того, кому достанется главный приз – двухкомнатная квартира от строительной компании G-Park. Еще раз отмечу, количество участников розыгрыша составляет 235 841 человек. Это все те, кто привился или получил первый компонент в городе Нур-Султане с 25 июня по 28 сентября. Мінеке көптен күткен сәтте келіп қалған сияқты, осылайша біз вакцинациялағандардың тізімін жасай бастаймыз, жүйе жеңімпаздарды кездейсоқ анықтайтын болады. Қазір біз вакцинациялаған азаматтар арасында құнды сыйлықтарды өздеріңіз көріп отырсыздар, ойнататын боламыз. Ал арғарай Нұр-Сұлтан қаласындағы 2 бөлмелі пәтердің иесін анықтаймыз. Ну что ж, не будем томить и начинаем наш розыгрыш, запускаем рандомайзер. Альмира ханым, мінеке 20 секундтың ішінде біз өз иелерін анықтайтын боламыз. Ең бірінші бізде. Так, мы не сказали главного. Что мы разыгрываем? Мы разыгрываем сейчас фены. 2 фен, яғни шаш кептіргіш біздің ханымдар мен мырзаларға. Сейчас мы знаем первого участника. Таптырмас нәрсе. 158-854 номермен Ерғалиев Алихан Тайыржанұлы. Он становится обладателем фена, замечательного фена, очень нужного в хозяйстве. Поздравляем. Құттықтаймыз, зал енді екінші фенің егерін бірге анықтайық. Итак, мы снова запустили рандомайзер. Сейчас, через несколько секунд, узнаем имя второго счастливчика, кто получит фен. Құрметті көрермен, осы ретте айта өтейік, рандомайзер кездейсоқ таңдайды. Яғни егерлерді қазір 20 секундта анықтайтын боламыз. Итак, номер 121839, это Гацко Михаил Владимирович. Михаил Владимирович, поздравляем вас с новеньким феном. Екі феннің егерлерін біз шын жүректен құттықтаймыз. Ал келесі біздің... На очереди у нас утюг. Егерлер және утюг пайда болды. Ну что ж, давайте разыграем и утюг. Алғашқы өтік, мінеке сағаттар жылжып, секундтар сырғып жатыр. Алғашқы өтікті біз қазір бірей секундтан кейін білетін боламыз. 67975. Мәденов Ерлан Мантайұлы. Өтігіңіз құтты болсын. Поздравляем. Итак, утюг мы разыграли. На очереди у нас сейчас... что у нас на очереди? Электрическая мясорубка. Сейчас мы знаем... имя счастливого обладателя электрической. Это замечательная мясорубка фирмы АВА. Итак, 217011 Головизин Олег Игоревич. Простите. Ну что ж, поздравляем вас с этой новенькой, замечательной мясорубкой. Құттықтаймыз, ал келесі ретте біз шанс орғышты ойнататын боламыз. Қанеке шанс орғыштың есін бірге анықтайық. Альмира ханым, рандомайзер кетсі. Так, сейчас мы разыгрываем пылесос. Я правильно понимаю? Тоже очень нужная вещь в хозяйстве. Никогда лишним не бывает. Жанеке бесінші. 119-245 номермен шанс орғыштың есі Жарқынбеков Сейтхан Дүйсенұлы е болды. Құттықтаймыз. Ал келесі бізде. Так, следующий счастливчиком. 2 микротолқынды пеш. 2 микроволновки. Совершенно верно. Сейчас узнаем, кому достанется первая, затем узнаем, кому вторая. Итак. Я мінеке көріп отырғанымыздай, 2 микротолқынды пеш қазіргі ретте. 159-608. Жұмағали Дастан Ерланұлы. Құрметті көрермен, байқап отырғандарыңыздай, мінеке
сыйлықтың егерлері ер азаматтар болып жатыр. Ал біздің ханымдарға кезек келесі екі бөлмелі пәтерге келетін шығар. Олай болса көрейік. Келесі екі микротолқынды пеш 20 секундтың ішінде анықталатын болады. Құрметті көрермен, осы ретте атап өтейік, вакцинацияланғандар арасында Нұр-Сұлтан қаласында. Я представляю, что творится там за экраном. Я даже сам уже вспотел немножко от ожидания, от томящегося ожидания, то, что знать, что в конце будет разыграна квартира. Итак, 227 993. Мінекі тағы да ер азамат Қайыржан Жансерік Қапышұлы. Поздравляем, вторая микроволновка отправляется именно вам, если вы нас сейчас смотрите. Ал біздің сыйлықтар барған сайын үлкейе түсуде, келесі ретте біз екі теледидарды ойнататын боламыз. Очень нужная вещь всем. Вакцинация алып, осындай сыйлыққа ие болу керемет мүмкіндік деп ойлаймыз. Олай болса, біздің сандар жылжып жатыр, сырғып жатыр, көрейік. Кім теледидардың егері екен? Уже начинаются более такие весомые призы. Yeah. Телевизоры разыгрываем. Ауырып емізегенше ауырмаудың жолын іздеп, сонымен қатар мынандай сыйлыққа ие болу керемет. 204-100-059 номерімен бізде аты жөнін атап өтсек, Асқатова Нұрдана Асқатқызы теледидардың егері. Поздравляем. Так, ну и давайте разыграем второй телевизор. Запускаем наш рандомайзер. Сейчас мы узнаем уже имя второго победителя. Мінекі. Рандомайзер кездейсоқ егерлерді анықтайды. Ол үшін бізге Альмира ханым бірге платформасында сандарды сырқып. Итак, 192 204. Это Таханов Абибулла Степанович. Я правильно прочитал? Барлығы дұрыс, Таханов Абибулла Степанович. Че не влезло? Ну что ж, мы поздравляем вас. Ал келесі ретте бізде Сергей, өзіңіз атап өтсеңіз. Очень нужная тоже вещь в холодильнике. Ой, в холодильнике, в квартире. И в холодильнике более... тоже очень много вещей. Да. Итак, мы сейчас разыграем два холодильника. Внимание на экран. Запускаем рандомайзер. И у нас в розыгрыше, напомню, принимают участие 235 841 человек. Это все те, кто привились, либо получили первую дозу прививки с 25 июня по 28 сентября включительно. Атап өтейік, барлығы 15 жүлде біз бірінші тоңазытқышты ойнатып жатырмыз. Итак, номер уже известен, 64658, и становится... Восонбаев Алтынбек есімді азамат бірінші тоңазытқыштың егері. Олай болса, екінші тоңазытқыш. Холодильник, поздравляем. Керемет сыйлық. Рандомайзер. Көптен күтіп отырған көрермендеріміз үшін міне керемет мүмкіндік. Хабарымыздың соңында тағы да еске сала кетейік, екі бөлмелі пәтер ойнатамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір бізде тоңазытқыш ойнатылып жатыр. Олай болса, келесі номер бізде тоңазытқыш иесі қандай номер болды екен? 161 685, и под этим номером у нас Сундетова Раушан Турсунбаевна. Мінекі ханым Сундетова Раушан Тұрсынбайқызы, сізді жаңа тоңазытқышымызбен құттықтаймыз. Ал келесі сыйлық бізде алдарыңызға көрсетілген, бұл iPhone 12. Яғни осы жерде, осы ретте біз 3 iPhone 12-ні бірге ойнатып аламыз. Вот такие вот новенькие, замечательные iPhone 12. Мінекі керемет, керемет түсте көрсетілген. Олай болса, басайық, Альмира ханым. 20 секундтың ішінде біз iPhone 12-нің жаңа егерін бірге анықтаймыз, бірге білетін боламыз. Көрермендерімізде асыға тағатсыздана күтіп отырған бұлар. Барлығы 15 жүлде екенін атап өтейік, біз 11 жүлден ойнатып болдық. Номер уже известен. Мінекі керемет сәттердің бірі iPhone 12 115-379 номерімен. Керемет Александр Леонидович. Поздравляем Александра Леонидовича с приобретением, вернее, с получением новенького iPhone 12. Мінекі құрметті көрермен, керемет емес пе? Бірінші iPhone ойнатылды, екінші iPhone-ның кезегі келді. Олай болса, поехали. Кеттік. Мінекі секундтар кетіп жатыр, iPhone 2-нің көрермендеріне. Асығыс үстіндеміз, қазір білетін боламыз. Мінекі 223-615 номермен Мусин Еркебұлан Алабергенович
біздің iPhone 2-нің есі. Поздравляем. Ну что ж, разыграем последний iPhone и подбираемся к самому главному нашему призу. Квартире двухкомнатной, так что не переключайтесь. Сейчас будет самое интересное. Вернее, сейчас мы разыграем iPhone 12, а потом уже... Итак... Третий iPhone 12 достается участнику под номером 41122 Асанова Маншук Мункибаевна. Маншук Мункибаевна, сізді iPhone поздравляем. 12-нің үшінші егерсіз құттықтаймыз. Осы ретте айтап өтейік, Нұрсұлтанда қала тұрғындарының екпе алуға деген қызығушылығын арттыру үшін Нұрсұлтан қаласының әкімдігі демеушілермен бірлесіп осындай ұтыстар мен конкурстар өткізіп жатыр. Мінекей. Ну что ж, теперь подобрались к самому кульминационному нашему моменту. Сейчас мы разыграем в прямом эфире главный приз – двухкомнатную квартиру. Даже не верится, что кто-то вот так вот просто, пойдя вакцинируясь, получит двухкомнатную квартиру. То есть за сознательность еще и дают такие хорошие призы, ценные призы. Мінекі, екі бөлмелі пәтер. Отысының демеушісі G-Park құрылыс компаниясы екенін атап өтейік. Пәтердің өзі Сарыарқа ауданында орналасқан, Есіл өзенінен 900 метр қашықтықта, ал тұрғын үй кешені Рио-де-Жанейро деп аталады. Мінекі, екі бөлмелі пәтердің шаршы метрлеріне кім ие болады қазіргі? Замечательное расположение, 900 метров до реки Ишим. Замечательный жилой комплекс Рио-де-Жанейро. Наверное, каждый хотел бы получить квартиру там и жить там. Ну, а всего лишь одна квартира. И сейчас, мы вот прямо сейчас запускаем рандомайзер и узнаем имя победителя. Сергей, осы жерде айта кетейін, екі бөлмелі пәтердің бізді демеп отырған Нұрсұлтан қаласы әкімдігіне. Көрермендердің алғысы шексіз шығар, ой болса келесі екі бөлмелі пәтердің егерін бірге анықтаймыз. Сейчас попрошу просто оставить цифры на экране. Дальше пока не поднимать. Барлығы кездейсоқ. Сауынған, алынған сандар, мінекей, 75-300 бұл деген. Так, ну, кто именно скрывается под этими цифрами, буквально через несколько секунд узнаем. Я хочу лишь напомнить, что главным спонсором, который предоставил вот эту вот квартиру меценатам, выступила строительная компания G-Park. В принципе, мы благодарны, Акимат благодарен, ну и сейчас, наверное, будет благодарен тот участник, который выиграет эту квартиру. Внимание на экран. Сонымен 15-ші екі бөлмелі пәтердің иесі 75-300 номерімен Искакова Асемгүл Еркінбекқызын біз шын жүректен құттықтаймыз. Екі бөлмелі пәтеріңіз құтты болсын. Поздравляем. Ждем от вас приглашения в гости на хороший дастархан. Жақында біз қонаққа барамыз. Ну что ж, мы поздравляем всех призеров розыгрыша среди вакцинированных. После эфира с победителями розыгрыша свяжутся и вручат их призы. И, конечно, самый главный приз ключа – двухкомнатные квартиры в столице – вакцинация. Вакцинация алғандар арасында ұтыс ойындары мұнымен аяқталған жоқ. Сондай-ақ, бағалы сыйлықтардың ұтыс ойындары одан әрі жалғасатын болады. Бұған дейін де әр апта сайын бағалы сыйлықтар ойнатылған еді. Мінекей, еске сала кетейік, құрметті көрермен, елордада өткізетін бұл ұтыс ойындары қала тұрғын вакцинациялауға ынталандыру үшін арнайы ұйымдастырылып отыр. Осылайша олар өз денсаулығын да және жақындар мен айналасындағы жандардың денсаулығын да қорғай алады. Өйткені бұл жердегі басты мақсат ұжымдық иммунитетті қалыптастыру және карантинге дейінгі өмірді қайта оралу. Ұжымдық иммунитеттің үлесі қазіргі таңда 60%-тен аспау керек. Отметим, всего в Нур-Султане на 6 октября 2021 года вакцинировано первым компонентом свыше 434 тысяч человек. Я уже начал заговариваться. Не верится, квартиру разыграли, да. Сегодня столица одна из лидеров по количеству вакцинированных граждан в стране. Және мұндай сәттер алда әлі талай болады. Азаматтардың мүмкіндігінше тезірек иммундауға және вакцина алуға бірге шақырамыз. Мұндай қиын жағдайда инфекциямен күресе бізге вакцина ғана көмектеседі. Бұл жалғыз әрі тиімдәдіз. Бәріңізге амандық тілейміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жүлделеріңіз құтты болсын. Всего доброго. Увидимся.